Сәлеметсіздер ма студенттер, бүгін бізде ішкі жұқпайтын ауырлар пәні бойынша өтетін тақырыбымыз ларингит ауруларын диагностикалау, емдеу, алдын алу шараларын ұйымдастыру. Дәптерге жазып қоюға болады. Сабақтың мақсаты ларингит ауруын диагностикалауға, емдеуге, алдын алу шараларын құрастыруға үйрену. Біз сабақты өткізген кезімізде ең басында ларингит аурудың анықтамасын, аурудың пайда болу себептерін, аурудың дамуын, симптомдарын және балауын емдеу жолдарын қарастырамыз. Бүгін дәл осылай сабақ өткіземіз. Ларингит дегеніміз ол көмейдің кілегей қабығының қабынуы. Латынша ларингитис деп аталады. Бұның этиологиясы. Бұның себептері екі үлкен топқа бөлінеді. Біріншісі өздігінен пайда болатын ауру және басқа аурулардың салдарынан. Пайда болады. Аурудың тікелей тудыратын себептері. Суыққа шалдықтыру. Мысалы, шошқаларды алатын болсақ, ыстық азықтарды жеуінен пайда болады. Шан тозанды ауамен тыныс алған кезінде болуы мүмкін бұл ауру. Ірі қара малды тастай суықпен суғарғанда осы аурудың себепкері болуы мүмкін. Көп мезгіл тітіркендіргіш газдармен тыныс алған кезде. Көмекей кілегей қабықтары тітіргеніштердің әсерінен қабынуы мүмкін. Аурудың дамуы. Қабыну көмейдің кілегей қабықтарын ісіндіріп, қуысына эксудатты жинағандықтан оның санлауы тарылып, тыныстану процесін қиындатады. Қандай бұның симптомдары бар? Көмекейдің катаральды түрде қабынғанда, аурудың жалпы күй жайы көп өзгермейді. Не аздаған ғана жабырқаққандық байқалады. Азыққа деген тәбеті бір қалыпты, аздап төмендеуі мүмкін. Дене қызуы қалыпты. Шамада деңгейінде болады, немесе аздап қана көтеріледі. Жылқылар мен нелерде, ірі қара малдарда малдар мойындарын созып тұрады. Кішкене еңкейеді. Немесе сипаған кезінде көмекейдің тұсын жөтел пайда болады. Ларингиттің негізгі белгісі ол жөтел. Аурудың бастап кезінде құрғақ жөтел пайда болады. Кейінгірек ол қақырықты көркіл жөтелге айналады. Енді көмейдің крупозы қабынғанда малдың жалпы жағдайы күрт өзгереді. Азыққа деген тәбеті жоқ. Дене қызуы 1-2 градусқа дейін көтеріледі. Тыныс алысы ауырлап, ысқырынып шығады. Көмейдің қолымен басқанда қатты ауырсынады. Көмейдің түсі ісініп, домығады. Жөтелгенде фибрин талшықты қақырық түседі. Енді біз бұны қалай емдеуіміз керек? Емдеген кезінде, емдеудің алдында біз балау жасауымыз керек. Клиникалық белгілеріне қарай балау негізделеді. Және ларингоскоп арқылы оны ауруды анықтауға болады. Емдеген кезінде жануарларды бұл аурудан жан жақты болу керек. Ең бірінші аурудың тудыратын себептерін жоюымыз қажет. Малдарда таза, қоңыр салқын, ылғалды, дұрыс қораларда ұстау қажет.
Şan tozandı, kömey kilegi kabığın titirkendiretin ötkir iisti azıktar bermeymiz. Jinalgan eksudattın tazartu üşin jılpkan süyük azıktarmen birge kakırık tüsüretin dəri dərmekterdi beremiz. Az sodasın, amoni xloridin, terpingitrat degen dərlerdi janağı janvarlarga beremiz. Al endi krupozdu bolğandıktan bu yerde antibiyotik kosuğumuz kajet. Antibiyotik sulfanilamid preparatlarını engizemiz. Jene fizioterapiyen koldanamız. Osı tağırıptı men sizlerge kıska aytıp berdim. Endi osı tağırıp boyunca suraqtar bar mı? Apay, mende bir surağım bar edi. Ayta o. İt laringit aurumen aura mı? Aursa sebepleri kanday? İt laringit aurumen auradı. Onun negizgi sebepleri it köp ürgennen auradı. Köp üretin itler var goy. Ot kıstı gezde, küzdü gezde kat üre berse, ol mümkün jana laringitpen auradı. Kebir itlerin dağıstarı özgerip tıradı goy. Ot sol gezde onun janağı laringitpen aurğanı belgisi boladı. Tağanday suraqtar var. Mende suraq bar edi apay. Ларингит ауруын емдегенде антибиотиктер мен жасына салмағына қарай енгіземе дәріні? Әрине, қандай ауру болса да, малдың тірі салмағын сіздер білулеріңіз керек. Міндет түрде тірі салмағына, жасына, жынысына көңіл аударуыңыз керек. Тағы кімде қандай сұрақ? Менде бар сұрақ апай. Көмекейдің түсін тәулігіне 2 рет грелкамен жылытуға болады ма? Иә, болады. Сонымен қатар, Solux лампасымен не инфраружбен жылытуға да болады. Созылмалы түрде өткен қабынбаны асқынбау мақсатымен ірі қара малға, жылқы және иттердің көмей қуысына 0,2% күміс нитратын не 5% протаргол ертінділерін енгізіп, ал көмейдің сыртқы түсін скипидармен сылаймыз. Жылқымен ірі қара малға ингаляция жақсы нәтиже береді. Сақтандыру шаралары малдарға суық тигізбеуге, тыныстану жолдары кілегей қабықтарын тітіркенетін ыстық ауамен, шан тозамен және түтінмен тыныс алдырмауға бағытталады. Тағы қандай сұрақ? Апай, менде бір сұрағым бар еді. Апай, егер көмей жіті түрде ісініп, мал тұншыға бастаса, не істеу керек? О, жақсы сұрақ. Ол кезде дереу кеңірдекті тесіп, оған тыныс түтігін трахея тубус орнатамыз. Енді балалар, мен қазір классрумға ларингит ауруының диагностикалау, емдеу және алдын алу шараларын құрастыру туралы қысқаша лекция және тапсырма сұрақтарын беремін. Құрметті оқушылар, сіздерге рахмет. Сабаққа белсенді қатыстыңдар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.